Павлодарлық пресанел аттарғымақ Мәскеуде өткен халықаралық жарыста алдына қара салдырмай мәреге бірінші келді. Жалпы керекулік шабандоздардың қазақ елінің даңқын аспандатқаны бірінші рет емес. Осындағы қазат клубының сәйгүліктері биылдың өзінде ғана 8 бірдей байрақты бәсекеге қатысып, бас жүлдеге тігілген 15 автокөлікті жеңіп алды. Аузымен құс түстеген тұлпарлар мен білгір атбегі жайлы тілшіміздің эксклюзивті бейнематериалында. Чемпион мой. Менің чемпионым. Бұл өткен жылы Мәскеуден алғашқы жүлдені Қазақстанға келген Бремен есімді сәйгүлік. Ал биыл 4 жасар Пресанелла есімді байталдың маңдайы жарқырады. Ол 2400 метр қашықтықта шашасына шан жоқтырмай рекорд жаңғыртты. Впервые перед телеканалом Казахстан. Бірінші рет Қазақстан ұлттық телеарнасы арқылы халыққа көрсетіп жатырмыз. Негізі көпшілік алдына шығарғымыз келмейді. Осы жақында Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған бәйгеде жұрт Пресанелла, Пресанелла деп таңғалып жатты. Содан бұл ауырып қалды. Додаға қатысқан жоқ. Қазат клубы ашылғалы биыл 7-ші жыл. Бұнда 30-дан аса сәйгүліктер бар. Олардың бәрі Еуропадан әкелінген. Тазағанды ағылшын жылқылары. Баптаушысы бабын тапса, байтал шауып неге бәйге алмасын. Персоналға дейін Найза, Беатриса, Свобода, Танго, Жібек есімді сәйгүліктер болған. Еліміз бойынша осы қазат клубында ғана жеке музейі бар екен. Бұндағы тек қана бас жүлдеге берілген кубоктардың саны 200-ден асады. Өмірінің ең жарқын, жемісті әрі жеңісті сәттері осы музейде деп санайды Петр Карабельников. Ол 6 жасынан аламанға шауып, тақыма ат үстінде қатайған шабандоз. Бәк пен бап қатар шапса ғана сәйгүліктің жолы болады деп білет. Түсіме кіреді. Әсіресе ат шабыс басталар алдында сәйгүліктері маян береді. Оқ бойы алда келеді, немесе барлығын бірнеше аттың ішінде түйдектеліп келе жатқанын көремін. 500 рет бәйгенің бас жүлдесін алдым. Шебер шабандоз, шебер бапкер атағы 1989 жылы Мәскеуде ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан берілген болатын. Ұстаздан шәкірт тозды. Еділ Құсайынов 2 жыл қатарынан Мәскеуде көзге түсіп, халықаралық дәрежедегі шабандоз атанды. Қазір мен жерде тұрған аттардың ішінде бәрі бірдей маған. Бәрі көңіліме ыстық. 2 жыл болды енді Ресейде Қазақстанның атын танытып атыр, көрсетіп атыр. Ал мынау Кумания енді 2-ге толды. Бұл Американың атақ тайғыры Лимона Драктидан тұқымы. 1600 метрді 1 минут 36 секундта бағындырған. Енді келер жылы ТМД елдері арасында Ресейде болатын дерби жарысына дайындап жатыр. Дақпырты мен даңқын сонда еститін боламыз. Арғайтып семі шыққанға не жетсін дейді Петр Карабельников. Аса тәжірибелі атбегі бірер жылда біздің сәйгүліктердің Еуропаның ең беделді бәйгелерінде топ жаратынына нық сенімді. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.